Хей, барлықтарына сәлем, сіздермен бірге мен, Айдар. Достар, бүгінгі видеода біз деген бір блок ойнайтын боламыз, бірақ кәдімгі бір блок емес, оны видеодан уақыт өте келе түсінетін боласыздар. Менің қасымда Айзек және де Нукабек. Так, достар, олар деген яғни сөйлесе алмаймыз, былай сөйлеспей ойнап жатыр. Так, мына жақта деген біз блок, біз деген короче, қолдарымдағы заттардан былай кішкене түсініп тұрған шығарсыздар, фонарик просто айтпай ақ қояйын, енді қазір қызықтың бәрі кетіп қалуы мүмкін. Ой, мә, басқа нені қосып қойдым ғой мен. Так, жақсы. Так, так, мә, бір болып қалды ғой, кешіріңдер. Қайсысы, мынау ма, анау ма? Анау ғой. Так, жақсы, онда верстак салған уже емайт. Ей, құлап кетті. А, заттар кетпейді екен ғой, иә. Так, жақсы. Так, қазалайық. Ал, так, ағаштар түсіп жатыр. Опа, так, қалған заттар қалып кетсе, достар, тағы минусқа кіріп кетеміз біз. Так, Айзек құлап кетті ма? А, жоқ, заттар салып жатыр. Так, ё, бір ағаш қалып кетті. Блин, песок, гравийлер құлап жатыр. Ё-моё, маған неге дым зат түсіп тұр, түсінбедім. Мыналарға кәдімгі жерлер түсіп жатыр, маған дым түсіп жатыр. Так, жер қаза берейік. Так, маған неге түспей жатыр? Е, жақсы. Так, жер қаза берейік. Опа, мынау кім? Е, маған түсті, қараңдар, мынау кім? Опа, так, түсінбедім. Так, что за монстр ма, не мынау? Что то айт, достар, мен білмедім осындай мод бірдеңе болатынын. Так, кеттік. Ал, қош келдіңдер хоррор блокқа. Достар, көргендеріңіздей, хоррор блок бұл. Яғни кішкене болсын біліп едім басында мен, хоррор блок екен. Яғни осы жақта хоррор, там андай монстрлар шығады, андай кейде андай бар еді ғой, мысалы, монстр ше, короче, the from the man ба, қандай еді, короче, сондай бір модтар бар еді ғой, андай қорқыныш ше, типа осындай, мысалы, сондай сияқты модтар шығуы мүмкін. Так, сундук шықты ғой. Так, мына жақта гүлдер. Так, ағаш бар екен, иә, березовый ағаш бар. Так, сундук сындырып алайық. Так, қай жаққа қоямыз? Әсте сундук сындырып ала салайық. Так, что, спавнер ма анау? Опа, біресі. Ебать, что за, қай жаққа кеттік, қай жаққа кетіп қалдық біз? Оппана, что за жер мынау? Так, менде қатып жатыр кішкене. Так, мынау кім? Ебать, мынау кім? Ебать, қараңдар, монстр, монстр! Ей, ей, кет, ей, кет, кет! Кім мынау, достар? Қараңдар, монстр. А, достар, білдім ғой мен хоррор бірдеңе болатынын. Так, монстр, кет бір, маған тост қыламыз. Кет, кет, бар, кет ана жаққа, кет. Ей, мынау, кет. Тұзау, өлтіріп тастаймыз мынаны. Так, ема, ну-ка. Так, кетіп қалды ма? Ема, маған жаулап жатқан мына жақта Айзек бар. Неге Айзектен кет? Так, кет, бар, а мені ұрмайды ғой, иә, сен? Так, ена, жауып тастаңыз. Ей, ей, так, өлтір. Так, мен жерді қоя алмай жатырмын. Ё-моё, мінейін десем, кетші, жер қоя алмай жатсам. Кет ана жаққа, кет. А, жер қоя алмай ма? Так, жақсы онда. Так, мына фонарик жаға ма өзі? Жаға алмаймын. Так, ұрамыз, ұрамыз. Мынау өлмейтін сияқты че, достар. Или мен өлсем, Айзекке қарай не істей ма бұл, атака жасай ма? Онда қазір не істеп көрейік. Бұның қолынан біз деген ой, так, өлтіріп көрейік енді барынша ұрып. Так, айналып жүр мына. Походу, зомбидің несі, скинімен жасалған. Аузын қараңдаршы, ё-моё, қорқынышты жаман. Так, хоррор блок, ё-моё. Басында мирға кіріп жатқанда бір қанша еді, 32 мегабайттық бірдеңе көшіріп жатыр едім, сол біліп едім бірдеңе болатынын. Так, кет ана жаққа. Так, светтер қосылды ма, не істеді? Так, жақсы. Так, мына тұра беремін ба мен осы жерде енді мынаны ұрып? Так, кішкене шықпасам, ё-моё. Кет, бар ана жаққа. Мына түрме ма, не мынау? Че за, түсінбедім. Так, жақсы, онда қазір мен шығып көрейін. Так, мына монстрдан че то, так, ұрып көрейін. О, өлмейді мынау, достар, қараңдар. Походу, қысы көп бірдеңе или вообще өлмейтін бірдеңе мынау. Так, монстр. О, ну-ка, бек келді. Так, өлтіреміз, өлтіреміз, бірге өлтіреміз. Так, ё-моё, өлтір, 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 өлтіре ме? Өле салайыншы өзім неге барамын мен? Так, өле салайын өзім. Ну-ка, шыға бастап мүмкін сондай кезде. Так, достар, ал, өле салайық енді, не істейміз басқа? Так, өлтір, ал, болшы, чай, өлтір. Так, өлтір, давай, өлтір, ал, все. Так, все, қашамыз. О, ну-ка, қаша бастап, қаштық, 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 қаштық. Так, мына жақтарда не бар екен өзі? Айзек ана жақта деген екен, бәрін тонап жатқан шығар. Походу, сундуктар ма, бірдеңе болу керек. Так, светтер өшіп, сөніп жатыр мына жақта. Опа, Айзек. Шығатын жол бар. Так, шығатын жол қаяқта бар енді? Қаяқтан табамыз, табу керек. Так, қаяқтан тапсақ болады ол шығатын жолды? Так, светтер. Тағы да монстрлар жүр ма? А, походу бір а, походу бір монстр емес, үшеумізге үш монстр келген сияқты ғой. Так, қашып кетейік. Так, мен артымнан қуып кеткен жоқ қой, иә? Опа. Так, қашамыз. Так, мына жақта что-то сундуктар ма, бірдеңе негізі болу керек ше. Сосын так, есік болу керек, иә, походу. Так, селфи жасап жіберейік, артымызда бір монстр келе жоқ па? Так, походу есік па, бірдеңе болу керек, шығатын кнопка ма. Так, оған қазір қараймыз. Так, не бар екен? Походу дым жоқ сияқты. Тотал блокс, анау типа мен қазған блоктарымыз ба? Қонақ қалай 103 блок қазып тастады, жаңа ғана басталған сияқты еді ғой. Так, жақсы. Так, есік тапқан жоқ әлі. Табамыз. Мына светтер сөніп жанып, моргать етіп жатыр. Так, монстр қайда кетіп қалды? Так, көреміз. Достар, біз осылай 10 жыл мына жақта іздеген болатынбыз, есікті таба алмай. Ақыры ну-ка, Айзек, в общем, тауып алды. Так, ема, шаққа келгенсің ғой. Уф, шаққа таптық қой, ема, 10 жыл жүр ана жақта. Так, фонарик қалай жағады? Фонарикті мен түсінбедім. Ана жақта фонарик жақтыңдар ғой мана. Так, ура, таптым. Так, а ну-ка, екен ғой тапқан. Так, жақсы. Так, қаза берейік. Мә, менде кирка жоқ қой. Блин, кирка жоғын қарашы, ема. Кирка мана ағаштар негізі беріп еді. Так, а, менде жер бар екен, иә. Так, жерді қойып тастайын. Так, кирка, ема, кирка қайсысында бар? Кирка жоқ бізде. Ана ағаштар бар еді, сол жақтан ағаштарды алып, кішкене не жасасыңдаршы. Міне, ағаш түсті ғой. Так, ағаштардан кирка жасап алайық. Так, ема, мынаған неге маған түспейді, ема? Так, жақсы. Кирка жасап алдым, сосын мынаған қаздым. Так, жеріміз кішкене болсын үлкейіп жатыр. Еще бізде деген мына бір блокты қазып отыру керек. Егер қазбайтын болсақ, негізі дым шықпайды. Просто бір блок негізі қызығы да сол ғой. До конца қазып, еще астында, достар, опа, шошқа. Так, астында еще бізде деген эндер портал тұр. Ол эндер порталға осы бүкіл бір блок біткесін. Кімде артық торч берін? Не ол торч? Так, ебать, Айзекте не жүр мынау? Кирка зачарованный еще. Так, походу сундуктардан алған едім, иә. Так, жақсы. Короче, опа, ара. Так, короче, достар, бізге деген опа, ағаш істеу керек. Мына барлығын бітіріп болғаннан кейін, осы бір блокты қазып, бізге деген не істеу керек? Яғни эндер мирға барып, до конца осы түсіруіміз мүмкін негізі ше. Яғни қызық болады, до конца қарауларыңызды сұраймын. Так, бізде деген енді не істейміз? Так, ағаштан кішкене кирка жасап алайын мен де. Так, палка жасаймыз негізі. Мә, палка жасамай қою керек еді, е мое. Кімнен, Нукабектен сұрап алу керек еді. Так, жақсы. Так, қазір еще балта бар ба? А, балта екеуін бірге жасапты ғой. Так, базар жоқ. Так, че там, шошқа? Не қарайсың? Так, ема, что за кожаный броня? Ыңғырандар, кожаный броня алған. Еба, базар жоқ. Так, алайық ал. Так, ема, ұрма, ұрма. Так, сундукта сақпа тұр, бросать жоқ қой менде. Так, ала берін ал. Опа, қой. Так, достар, менде ше осы негізі менде бір блок басында түсіріп бастаған едім, сол тастап кеттім. Осы бір блокта, достар, мен бір түсінгенім, не істеу керек екен? Малдарды вообще былай, қой, шошқа, сиырларды сразу қамап тастау керек та. Олар өйткені өте бағалы заттардың бірі. Яғни бірақ тамақ түрінде емес, мысалға, негізі олардың да фермаларын жасауға болады, бірақ бастамасы үшін, мысалы, қой жаңағыдай ұйықтау үшін деген сияқты заттар керек болады. Былай қойлардың бастамасында тамақ үшін деген сияқты. Былай егін, ой, егіндер негізі көп шықпайды, сол егінмен де негізі былай қарын тойдыруға болады. Бірақ шошқа, былай жануарлардың орны бөлек қой, былайша айтқанда. Аю шығады, мысалы, түлкі шығады, коллекция жасап тастауға болады да. Опа, достар, тағы да бір жерге баратын сияқтымыз. Қазір тастап кетеміз бір жерге, біліп тұрмын, походу. Так, жерлерді алып алайық. Так, мынау железодан ала алмаймын, міне. Так, жас қайттан, е мое. Так, жасал. Так, киркамен, походу. Опа, ағаштар алып алдым. Так, менде кирка бар екен ғой, ема. Кирка жақтан шыққан. Так, жақсы, кирка шыққан менде. Так, араның ұясы. Ой, маған тиісе ма қазір? Маған тиіседі ғой, иә? Опа, білдім ғой, маған тиіседі. Так, мына эндер нені жақсы жасаған. Так, жақсы, осылай ғой. Так, ағаштарды алып алдым. Что за житель мынау? Так, что за житель? Житель, что там, қалайсың? Что там, Айдар? Ой. Так, жақсы. Ағаштарды алып алайық. Так, кімде тас бар, беріңдер. Менде тас жоқ. Менде жер кілең. Так, ағаштар. Мен неге ағаштар түспей жатыр? Мен қазып жатырмын. Так, угольді ала алмаймын, ә? Так, киркамен аламын да. Так, жерді. Опа, тас. Жер. Опа, сындырмаймын. Қайсысын сындырдыңдар? Ана аралар что тиіспей тұр ешкімге. Так, ана алу керек қолмен. Так, достар, бұл нелер сізге қызық емес шығар. Так, опа, изумруд. Так, алып алайық. Ей, ұрмаңдар. Так, бұлар сізге негізі қызық болмауы мүмкін, сондықтан кішкене ускорение қосып жіберсем де болады. Достар, короче, мына жақта деген жительді мен байқамай құлатып жібер, байқамай әдейі құлатып жіберген болатынмын, кешірім сұраймын. Так, мына жақта бізде деген қайтадан басталған болатын. Сол қарасаңыз. Так, ё-моё, қайтадан басталды ма? Ё-моё, что за жер мынау? Басқа жер, походу, иә? Так, что за монстр? Е, тышқан ба анау? Ё-моё, крыса! Е, е, тышқан! Что за крыса анау? Ой, ё-моё, өлтіріп тастады. Түсіп мынау. Крыса ма? Үлкен, мынау канализацияда жүрген. Ана кунг-фу мет, ана ниндзяларда бар еді ана. Черепашка ниндзяда кунг-фу. Так. Так, қазір мына жақта не бар екен? Дым жоқ сундукта. Так, жақсы. Так. Қазір онда мен кішкене осы жақтарды қарап жіберейін. Так, не бар екен мына жақтарда өзі? Так, достар, походу мен мына жақтан новый монстр тауып алған сияқтымын. Что за монстр? Так, слендермен ба, анау қап-қара не кетті, достар. Қайтып мен артқа қарай. Так, басын. Так, мына жақта селфиға түсіп алмасам, достар, кішкене артқа мына қалай экранмен суретке түсіп алайын қазір селфи жасап. Так, өлтіріп тастамаса мен ана жақта қараңдар, достар. Мен мына монтаждап кішкене осыны яркость қосатын шығармын. Мына жақта қап-қараңғы, кәдімгі дым көрінбейді. Так, онда қазір селфи жасаймыз, достар, қараңыздар. Мен қазір менімен қоштасу сәті болады, достар, қараңыздар, міне селфи. Опа, жүріп кетір. Опа, достар, қараңыздар. Емайт, оф, өлтірді. Так, селфи жасап үлгерді, достар. Так, жақсы. Так, мына жақта не бар екен? Так, бізде, достар, мынау әшейін бірінші, екінші уровеньдер, таңғы сундуктар не бар? Так, короче, бірінші, екінші уровеньдер. Қалай фонарь жағып жүр? Емайт, базар жоқ. Так, короче, бізде деген бірінші, екінші әшейін заттар мынау. Бізде деген одан да мықты монстрлар болуы мүмкін. Жаңа бірінші көргендеріңізде бізде қандай монстр ғой? Әшейін адам сияқты монстрлар. Енді мына жақта крыса, жаңағыдай слендермен сияқты монстрлар бар, олар өте кәдімгі опасно. Достар, короче, біз осы жерден шыға алмаған болатынбыз. Енді келесі сериядан бастап кәдімгі нормально выживать етуге тырысатын боламыз. Кәдімгідей бүкіл дайындалып, кәдімгідей бір блок өтіп тастауға тырысатын боламыз почти. Енді сразу өтпейміз, бірақ бұл жерден шыға алмаған болатынбыз, енді кешірім сұраймын. Ол үшін лайк басып, теріп кетуін сұраймын, достар. Көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.